Орталық Азия инновациялық университеті чемпиондардың ордасы. Байрақты бәсекелерде көк туымызды көкке көтеріп, ел мақтанышына айналған спортшыларымыз аталмыш оқу орнының студенттері. Ал Токио Олимпиадасының қола жүлдегері, 51 келі салмақтағы әлем чемпионы Сәкен Бибосынов дәл осы оқу орнында өткен жылы тәмамдаған екен. Бүгін сол білім алған шаңырағына еліп, кездесу өткізді. Әсәлі сұхбатта келесі сюжеттен көрейік. Өзіне сабақ берген ұстаздарымен сағынып көріскен Сәкен, үзеңгілестерімен кездесуде емен жарқын ашылып, әңгіме дүкен құрды. Жеңіс жолында талай қиындықты бастан өткерген былғары қолғап шебері, байрақты бәсекелердің оңайға соқпағанын айтады. Бұл ретте білім алған шаңырағымның қолдауы көп болды дейді Бибосынов. Университет маған үлкен қолдау көрсетті. Сабағым жағынан да, барлық жағынан осы жерге келіп білім алдым. Осындай жетістіктерге, жеңістерге жетіп жатқанымның бірден-бір себепшісі осы университет деп білемін. Осы жердегі апайларыма, ұстаздарыма тек қана алғыс айтамын. Өзінің түлеп ұшқан алтын ұясына алғысын айта келген шәкіртіне оқу ордасының сый құрметі де ерекше болды. Чемпионға 1 миллион теңгенің сертификатын табыстаған университет ұжымы, өзге де әлемдік деңгейдегі додаларда ел намысын қорғап жүрген студенттерін де ұмыт қалдырмады. Солардың бірі Грецияда өткен әуесқойлар арасында шахматтан әлем чемпионатының күміс жүлдегері Зейнеп Сұлтанбекке оқу ордасының тегін оқу грантын табыстады. Ишқандай ұрыс, ондай нәрсе жоқ болатыр. Үлкен рахмет о жағынан. Бүгін мен грант ұтып алдым 4 жылға. Өте қатты қуаныштымын, алғысымды білдіремін. Білім алушыларды ынталандыру мақсатында үлестірілген оқу гранттары Румыния елінің астанасы Бухарест қаласында өткен қол күрестен әлем чемпионатының қола жүлдегері. Университеттің 4-ші курс білім алушысы Абзал Пірімбет пен ММА аралас жауынгерлік жекпе-жегі бойынша жастар арасындағы Қазақстан Республикасының кубогында жүлделі 1-ші орын иегері. 2022 жылдың қаңтар айында Біріккен Араб Әмірлігінің Катар қаласында өтетін әлем чемпионатына жолдаманы жеңіп алған Бағдаулет Мырзабек. Біздің университетіміздің президенті Жоронов Ғалымжан Мұратұлы біздің спортшыларға мәдениетке келгенде жаны жомарт жан екенін айтқымыз келеді. Сол кісінің қолдауымен біздің спортшыларымыз әлемдік деңгейде бірінші орындарға шығып атқан жағдайы бар. Біздің чемпиондарды алдағы уақытта өздері кішкене спорттан қолдары босап, қазіргі өздерінің алдарында жоспарлары бар, әлемді бағындырам, үш дүркін чемпион болам деген өздерінің ниеттері орындалғаннан кейінгі уақытта, алда уақытта біздің профессор оқытушылар қатарынан табылады деп нық сеніммен айта аламыз. Бүгінде іргелі оқу ордасының екі бірдей білім алушысы Алматы қаласында өтетін қазақ күресімен кикбокстан жарыс жолына шыққалы отыр екен. Оларды да ерекше құрметпен күтіп алуды жоспарлап отырған жоғарғы оқу орнының ұжымы шәкірттерінің намысты қолдан бермейтіндеріне сенімді. Айта кетейік, 37 мамандық бойынша 11 мыңнан астам шәкіртті білім нәрімен сусындатып отырған Орталық Азия инновациялық университетіне жоғарғы оқу орнынан кейін 10 мамандық бойынша магистратураға түсуге мүмкіндік бар. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Шалбеев, Лола Розметова, жаңалықтар.